Орманды алқапта өрт қауіпсіздігін қамтамасыз ету ерекше назарда. Қарағанды, Теміртау және Шахтинск қалаларынан үш өрт сөндіруші бөлімшесінің мамандары аймағымыздың ұлттық саябақтарына жіберілген. Құтқарушылар өрт жағдайларын бақылау үшін дрондарды пайдаланбақ. Әкімдікте өткен аппараттың отырысында өрт қаупі маусымындағы сақтық шаралары туралы айтылды. Қуантарлығы сол, қазіргі таңда Қарағанды облысының аумағында табиғи орман өрттеріне қатысты жағдай тұрақты, дала өрті тіркелген жоқ. Бүгінде табиғи паркі, яғни орманды алқабы бар аймақтарда табиғи өрттің алдын алу үшін тәулік бойы мониторинг жүргізу, алдын алу және жедел ден қою үшін Қарағанды облыстық төтенше жағдайлар департаментінде жедел штаб жұмысын бастаған. Оның құрамына жергілікті атқарушы органдардың табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасынан, сондай-ақ орман шаруашылығы мекемелерінің және Қазгидрометтің өкілдері кірді. Ал қал жиында басқарма басшысы өрт сөндіру бекеттері мен орман өрт сөндіру станцияларының жұмысы жүйелі екенін атап өтті. Және табиғи парктерде өрт қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін арнайы құтқарушылар кезекшілікке жұмылған. Қарқаралы және Осакаров ауданының орман аймағында өрт қауіптілігінің 4-ші сыныбы тіркелуіне байланысты ағымдағы жылдың маусым айынан бастап Қарқаралы, Қу және Бұйратау орманшылықтарында кезекшілік ұйымдастырылды. Біздің күштерімізбен олар Шахтинск және Теміртау Қарағанды қаласынан жіберілген болатын. 14 адамнан және 3 бірлік техникадан механикандырылған күштер кезекшілікте тұрды. Әдетте апталаған ыстығы бар жаз маусымында табиғат аясында алау тұтанып, дала орман өрті жиілеп кетеді. Биылғы өрт қауіпті маусымдағы табиғи өрт көрсеткішіне тоқталсақ, облыстық төтенше жағдайлар департаменті басшысының ақпарынша, өрт қауіпті кезең басталғанда 2 орман өрті және 5 дала өрті орын алды. Әбүйір болып жанған аумақ та келген шығын да былтырға қарағанда аз. Өрт қауіпті кезең басталғаннан бері мобильді топтарымен 400-ден аса әртүрлі шаралар өткізген болатын, 1200-ден астам профилактикалық іс-шаралар өткізіліп, шамамен 23 мыңнан астам адам қамтылды бұл шараларға. Бұқаралық ақпарат құралдарында шамамен 600-ден аса әртүрлі ақпараттар берілді. Өрт қауіпсіздігі ережелерін бұзған үшін 14 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Аппараттық жиында аймақ басшысы Ермағанбет Бөлекбаев тілсіз жауды болдырмау, алдын алу жағдайын ұдайы бақылауда ұстау қажеттігін айтты. Аймақтарды орманды алқапты бақылауда өрт қауіпті жағдайлардың мониторингіне дрондарды белсенді қолдануды тапсырды. Осы ретте қырағылықты күшейту, орман алқаптарындағы рейдтер санын көбейту де маңызды. Сонымен қоса өңір басшысы базарлар мен ірі сауда үйлерінің аумақтарында газ баллондарын пайдалануға жол берілмеу керектігін де қадап айтты. Кәсіпкерлік кодексіне қарамастан өрт қауіпсіздік шараларын кәсіпкерлерден талап етуді тиісті шара қолдануды міндеттеді. Все базары, рынки, крупные торговые центры, в первую очередь собственники сами заинтересованы по безопасности. То мы знаем, что на рынках где-то там используют запрещенные там в общественных местах какие-то там газовые баллоны, еще что-то. Работайте. Бақтылматова, Шалқар Алтынбеков, Данил Заславский, 5-ші арна.